Сирияның үкімет әскері мен Хезболла қозғалысының жасағы ланкестерге қарсы ұрыста айтарлықтай нәтижеге жетті. Олар Ливанмен шекарада бекінген содырларды екі жақтап қыспақ қалған. Ақыры алмаған Ирак пен Ливан жендеттері оқ атпау туралы ұсыныс жасап, өздерінің Дейр-эз-зор провинциясына көшу үшін қауіпсіз дәліз беруін сұраған. Айта кетейік, Дейр-эз-зор Сирияның солтүстік шығысында орналасқан, Иракпен шектеседі. Толықтай қаскөйлердің уысында. Соңғы деректерге қарағанда Сирия үкіметі бейбіт тұрғындар мен жауынгерлердің шығынын азайтып, қан төгісті тоқтату үшін содырлардың бұл ұсынысын қабыл алған.